Мысырдағы президенттік сайлауда дауыс берудің алдын ала қорытындысы бойынша елдің бұрынғы қорғаныс министрі Әбдел Фаттах әс-Сиси алда келе жатыр. Фельдмаршалды электораттың 93% қолдаған. Бұл туралы Әл-Арабия телеарнасы хабарлады. Саяси додада әс-Сиси мен бір ғана үміткер солшыл бағыттағы саясаткер Хамдин Сабахи бақ сынасты. Болашақ мемлекет басшысын таңдауға халықтың 45% ғана қатысқан. Сарапшылар бұл жайтты ел аумағындағы аптап ыстық пен тұрғындардың соңғы 3 жылдағы жиі сайлаулар мен референдумдардан қажығандығымен байланыстырады. Президенттік сайлаудың ресми қорытындысы маусымның басында белгілі болады.